Құрметті менің көрермендерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге сосиска тестенің әрі оңай, әрі тез жасалатын түрін көрсетпекшімін. Менің видеомның соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. 500 грамм жылы су, 100 грамм сұйық май, 1 шай қасық тұз, 2 қасық қант және 1 чайный ложка дрожж салып араластырамыз. Келесі біз ұнды салып, жұмсақ қамыр елеп шығамыз. Достар, егер де менің каналым ұнап жатса, маған тіркеліп, лайк басып және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Менің каналымда сіздерге құпия рецепттермен, оңай және әрі тез дайындалатын тағамдармен бөлісетін боламын. Елеп болған қамырымызды көтерілгенше күтеміз. Көтерілген қамырымызды біз осылай домалақша етіп тындырамыз. Достар, толық рецебін мен описанияға жаза кетемін. Описаниядан қарауларыңызға болады. Тынып болған қамырымызды біз ұзынша осылайша лагман сияқты ұзынша етіп сосискаға орап шығамыз. Қамырды сосискаға орап болған соң, жұмыртқаның сарысын жағып, демалдырамыз. Бұл демалған сайын сосискамыз өте керемет дәмді болып шығады. Орап болған сосискамызды біз демалдырамыз, духовкаға салып, 180 градуста пісіріп шығарамыз. Мінекей біздің керемет сосискаларымыз дайын болды. Балалар өте жақсы көреді, сондықтан сіздер жасап көрулеріңізге болады. Ас болсын.